саламатсыздар ма сынып алгебра пәнінен жаратыстану математика бағытындағы бірінші тоқсанға арналған үшінші бжбны талдауды бастаймыз тақырыбы кері тригонометриялық функциялар езімім наурызбай серікбайұлы математика пәні мұғалімі бірінші есептің а тапсырмасына көшейік ең алдымен бұл есепке көшпес бұрын ар косинус минус екіден бірдің мәнін табу керек оған бізге формула қажет болады егер арк косинус минус x болса естеріңізде болса минус алдына жай ғана шықпайды пи дан азайтылып шығу керек яғни пи азайтылған арк косинус x болу керек тура сол ережені пайдаланамыз бұл жерде а тапсырмасытең ә, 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 деп қояйын мынау no, пидан азайтылады пи азайтылған аз арк косинус екіден бір болады екі азайтылған екі арк катангенс түбір астында үш ал енді пи азайтылған дейміз да арк котинус екіден бірдің мәнін табамыз оны былай ойланамыз котинус неше градуста екіден бірге тең әрине пи бөлінген үш градуста солай жазамыз и азайтылған екі көбейтілген катангенс неше градуста түбір асты үшке тең әрине пи бөлінген алтыда енді осыларды есептеу ғана қалды мына жақта екі мен алты қысқарып кетеді и пи азайтылған пи бөлінген үш азайтылған пи бөлінген үш ортақ бөлімді үш деп алайық мынаған үштен береміз қалғандарына бірден береміз сонда 3 пи азайтылған пи азайтылған пи болады сонда пи, пи бөлінген үш болады екен міне а тапсырмасының мәнін таптық енді келесі б тапсырмасына көшейік б тапсырмасы с деңгейінің есебі болып табылады ә... бұл есепті шешу үшін мына жерге тең деп қояйын ә... арк косинусты арк косинусты арк косинус он екі бөлінген он үшті альфа деп белгілейік ендеше әрі қарай еске аламыз жалпы арк косинус дегеніміз не нәрсе яғни мына жаққа жазайын егер ар косинус арх косинус а тең x болса онда бұл деген осы шартты қанағаттандыратын косинус x тең а деген теңдікті береді дұрыс қой мысалға айтқанда былай ар косинус екіден бір дегеніміз ол бізде пи бөлінген үш қой демек бұл дегеніміз Косинус пи бөрінген 3 деген мәні 2-ден 1 деген сөз. Осын пайдан яғни арк косинус 12-ден 13, 13-ден 12-ден альфа болса, демек, косинус альфа дегеніміз бізде 12 бөрінген 13-ке тенген. Енді арқа рей қараңыз бар, бұлай бөліп қойын. Мұн жақта арк косинус 13-ден 12-ден орны альфа нафар қойамыз, сонда бізге синус 2 альфа нәрін табы көрек яғни біз негізі кітапта арнайы формулалар бар сол формуланы қолдану керек бірақ ол формула біз есімізде қалмайды сондықтан тура осы әдіспен шешіп көріңіздер сонда синус екі альфа деген сөз ал синус екі альфаны ашатын болсақ ол бізде екі синус альфа косинус альфа деген сөз енді қараңыздар мына жақта косинус альфаның орнына он үштен он екіні апарып қоямын ал синус альфаның орнына нені апарып қоямыз деген сұрақ жауабын табу керек ол енді өте оңай яғни мен мына жаққа бөлек қызылмен жазайын егер косинус альфа 12 екі бөлінген он болса онда синус альфа неге тең деген сұраққа жауап беру керек бұл жерде альфа бірінші ширекке тиісті өйткені косинустың мәндер облыс сондай болды ары қарай біз мынандай теңдік білеміз синус квадрат альфа қосылған косинус квадрат alьfа бізде бірге тең осы жерден косинус а, синус квадрат альфаны табатын болсақ синус квадрат альфа дегеніміз бір азайтылған косинус квадрат альфаға тең ал осы жерде синус альфаны табатын да болсақ ә, түбір астында бір азайтылған косинус квадрат альфа негізі плюс минус болу керек біз минус алмаймыз тек қана плюспен жұмыс жасаймыз яғни тері тригонометриялық болғанда әрқашанда плюспен жұмыс жасаймыз болды осы жерде орын орнына қоя саламыз бір азайтылған косинус альфа дегеніміз бізде мынау ғой осыны апарып қоямыз сонда бір азайтылған он үштан он екінің квадраты уақытында түбір астында бір айтылған 12-нің квадраты 144, 13-нің квадраты 169. Енді мұнаған ортақ бөлім 169-ын береміз. Онда 169-ын 144 таза айтатын болсақ, түбір астында 25 бөлінген 169 бола. А, 25-тің бізде 5 шығат, нажақтан 13 шығат. Болды. Бо Демек, мұнау синус салифа дегеміз бізде 5 бөлінген 13 деген сөз. А косинус салифа біз не деп бегіледік? 13 12 деп бегіледік. Орын қоя саламыз онда тең тең екі көбейтілген бес бөлінген он үш көбейтілген он екі бөлінген он үш екінің астын бір бар деп ойласақ алым, мен алым бөлім мен бөлім, бөлімг көбейтеміз бөлімі бізде жүз алпыс тоғыз бола салады ал алымы екі көбейтілген бес он онды он екіге көбейтеміз жүз жиырма болады екен сонда б өрнегінің мәні жүз жиырма бөлінген жүз алпыс тоғыз болады екен мінекей бұны енді үшбұрыш әдісімен табуға да болады яғни косинус алифа беріліп тұрса синус алифаны үшбұрыш әдісімен табуға да болады так осымен бірінші есеп аяқталды екінші есепке көшейік мына функцияның графигін салу үшін үм, біз бірінші былай жасайық y тең ар синус x-тің графигін салайық y тең арк синус x-тің графигі ол бізде оңай яғни икстң нөліне нөлге апартсақ нөл болады ол мына нүкте және ә, минус бір мен бірдің арасын білесіздер ғой иә дегеніміз анықталу облысы икстің анықталу облысы бізде минус бір мен бірдің арасында болу керек яғни оның сыртына шығып кетпейді ендеше біз минус бірді апарып қояйық мына мынаған минус бірді апарсақ бүйтіп жазып қояйын иә икс игрек нөлді қой, апарып қойдым нөл болды енді минус бірді апарсақ не болады минус бірді апарсақ ар синус неше градуста минус бірге тең әрине минус пи градуста және плюс бірді апарсақ әрине пи бөлінген градус осы үш нүктені салайық нөл болған кезде нөл минус 1 болған кезде минус пи бөлінген мынау бізде минус пи бөлінген дұрыс қой ол нүкте мынау және дәл ортасы дәл ортасы бұл емес мына жерде 5 клетка тұр ғой иә дәл ортасын қараңыздар мына жерде 1 2 3 4 5 клетка болып дәл ортасы бізде мынау болады екен минус пи бөлінген екі болған кезде ол нүкте мынау ынау бізде плюс пи бөлінген екі оның мұна ол нүкте бізде мынау онда осы үш нүктені қосамыз бірақ ол түзу емес иә ол примерно мынандай болады осындай қисық болады міне біз қазір y тең ар x деген функцияның графигін сыздық енді бізге екінші графикті тұзу керек екінші графикті мен басқа цветпен жазайын ол бізде Y, тең енді жай ғана арк синус X минус екі ар синус X минус екі болса яғни бұрышында өзгеріс түрлендіру болып тұр ғой минус екі болса осының барлығын біз не істеуіміз керек екі білік оңға жазтуымыз керек мына нүктелерді X осы, минус екі болса керісінше оңға плюс екі болса солға болатын еді мына нүктені екі бір оңға жылжытамыз бір екі бір демек мына жерге барады тура сол сияқты нүктені екіге ол мына жерге барады және мынаны екіге жызытамыз екі бірлік ол мына жерге келеді дұрыс қой онда екінші функцияның графигі бізде біріне мынандай болады екен екі бірлік оңға жызқан кезде енді бізге үшінші түрлендіру бар екен үшінші түрлендіру ол қандай давайте мен оны басқа едпен жазайын y тең екі арк синус x екі арк синус x минус екі демек біз не істеуіміз керек екі есе созу керек та игрек өсі бойынша екі есе созу керек демек мына нүктеден екі есе созатын болсақ мынау икс өсі ғой содан екі есе алшақтаймыз да мына жақта ұ пи бөлінген екі болсы екі есе алсақтайтын болсақ ол пи ға барады яғни барад. мына нүктеге барады және мынау мынау минус пи бөлінген екі минус пиға барады мына жерге барады ал ынау икс өзінің бойындағы нүкте өзгермейді осы күйінше қалады демек осы графикті сіз біз сызайық ол кезде біз y тең екі арк синус x минус екі деген графикті сыздық енді біз үшінші графикті сызамыз так оны қандай цетпен оны давайте тарымен сызайық y тең екі арк синус x минус екі плюс пи бөлінген төрт плюс пи бөлінген төрт деген сөз яғни игрек осі бойынша плюс пи бөлінген төрт бірлік жоғары жызытамыз деген сөз так оны қалай жызытамыз мысалға пиді пи бөлген төртке бөлсек төрт бөлікке бөлінеді примерно төртінші бөлік болып тұр ғой иә мына пид ары қарай төрт бөлігі примерно мына бір жер деп ойлайықшы онда мына бір жерде не бар мына бір жерде бізде пи плюс пи бөлінген төрт бар деп ойлаймыз иә яғни төрт бөлік бөлікс жоғары жызып жатыр ол мына жерде болады и барлығын сондай жызытамыз мына бір жерде мынау мына жерге көшеді мынау мына нүкте тоже мына жерге түседі барлығына пи бөлінген төрт бірлік жоғары жылжытып жатырмыз көк соңғы графикті жылытып жатырмыз көк графикті және бұл примерно мына жерге барады біздің графигіміз примерно мынандай болады екен иә барлығын пи бөлінген төрт бірлік жоғары жылжыттық мына нүкте қате нүкте екен мын нүкте жасыл нүктені біз көтермейміз имінно көк графикті жоғары жылытып жатырмыз көк графикті қайтадан сызып көрсетейін үш ақ нүктені белгіледім мен мынадан мына нүктені пи беріген төрт бірік жылыттым мынау нүктені тоже пи беріген төрт бірік жылыздым жаңағ көк графикте мына төрт бергтө осы үш нүктені ғана не істедім қозғалттым сол кезде мынау сары график біз іздеп жатқан екі ар синус икс минус екі плюс пи бөлінген төрт деген функцияның графигі болып табылады екен міне осындай қадамдармен графикті саламыз келесі үшінші есеп тере тригонометриялық теңдеуді шешу керек бұны шешу үшін мынау пи бөлінген екіге қараймыз ойланамыз мына жақта ар косинус беріп тұрса косинус pи бөлінген екі деген мәні неге тең жазайық косинус пи бөлінген екі деген мәні бізде нольге тең демек осыны біз кере тригонометриялық функцияның көмегімен жазатын болсақ бұл дегеніміз бізде ар косинус ноль тең пи бөлінген екі болады демек мына жақта пи бөлінген екінің орнына мен не жазамын арк косинус нөлді апарып қоямын арк косинус бір минус екі икс тең ар косинус ноль енді екі жағында арк косинус астап кете саламын сонда бір минус екі икс тең ноль минус 2x тен минус 1 x тен минус 1 бүнгі минус 8. Найыз, 2 значит ол бізде 2-ден 1 болады екен мінеке осылай жаза салуға болады осымен қалдау аяқталды лайк бас комментарий жазуды ұмытпаймыз міндеттерді каналға тіркелеміз себебі бұдан кейінгі бжб тұзбалардың барлығы осы каналда жарияланады ендеше келесіде кездескенше